Janaza namazı. Ol musulmandardın moyununa koyulgan ujumdık parız kifaya bolup tabıladı. Al onun orındalu tertibi kelesi dey. Mayit imamnın aldına bası kıblanın oñ jağında, al ayaqtarı kıblanın sol jağında bolatındai etip koyuladı. İmam yer kisi mayitinin basının tusuna, al ayel kisi mayitinin orta tusuna turadı. Janaza namazı 4 takbirmen orındaladı. Әр бір такбирде 2 қол көтеріледі. Бірінші такбирден кейін Әл-Фатиха сүресі оқылады. Екінші такбирден кейін пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллям тәшаһудта айтылатын үлгімен салауат айтылады. Ал үшінші такбирден кейін мәйіт үшін ықлас пен дұға етіледі. Әр дұға hadislerde kelgen dualardın ülgüsümen aytılğanı abzal boladı. Sodan son imam 4-nşi takbirde aytıp kişkine turadı da, kiyin oñ jağına gana selem beru arqılı namazın ayaqtaydı. Al iki jaqa selem berse de, bu da eş bir ayıptı närse joq. Ötkeni bul turalı da keybir hadislerde jetken. Әрі жүкті әйелдің жатырындағы баласы 4 ай көтергеннен соң түсіп болып жатса, онда бұндай балаға да жаназа намазы оқылып, онда сәбидің ата-анасына Аллаһтан кешірім мен мейірім сұрап дұға жасалады. Өзі жоқ болған, әрі оған ешкім жаназа намазын оқымаған, қайтыс болған адамға да жаназа намазын оқу шариғатта бекітілген. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Эфиопияның исламды қабылдаған патшасы Нәжәшиге сырттай жаназа намазын оқыды. Әрі жаназа намазын оқитын адамдардың саны қаншалықты көп болса, соншалықты мәйітке жақсырақ болады. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қайсы бір мәйітке 100 мұсылман адам жаназа намазын оқып, барлығы ол үшін шапағат етсе, олардың ол үшін жасаған шапағаты қабыл болады деген. Ал кәпір адамға жаназа намазын оқу рұқсат етілмейді. Өйткені Аллах тағала былай деді: "Уала тусалли аля ахадин минхум мата абадан ва ла тақум аля қабрихи иннахум кафару биллахи ва расулихи ва мату ва хум фасиқун". Олардан біреу өлсе, әсте жаназа намазын оқма, әрі олардың қабірінің басында тұрма. Өйткені олар Аллахқа және оның елшісіне күпірлік етті. Сондай-ақ олар қасық, бұзақы болған күйінде өлді.